Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Кезекті сабағымызда математика мен математикалық сауаттылықтан әртүрлі деңгейлердегі конкурстарда, олимпиада регаттарда кездесетін және ұлттық бірыңғай тестілеуде кездесетін сиқырлы шаршылар тақырыбын және бір есепті қарастыратын боламыз. Сонымен бүгінгі тақырыбымыз сиқырлы шаршылар. Сиқырлы шаршы дегеніміз не? Қазір нақты мысал арқылы түсіндіретін боламын. Сонымен сиқырлы шаршы дегеніміз не? Бір үлкен шаршы беріледі. Сол шаршының әр қабырғасын бірдей бөліктерге бөлеміз. Біздің жағдайымызда әр қабырғасын үш бөлікке бөлген. Содан кейін сол нүктелер арқылы қабырғаларына параллель кесінділер жүргіземіз. Бізде үлкен шаршымыз кішкентай шаршыларға бөлінеді. Енді сиқырлы шаршы дегеніміз не? Мынау кішкентай шаршылардың барлығына әртүрлі сандар қойылады. Сонда сиқырлы шаршы шығуы үшін көлденең жолдардағы сандардың қосындылары, тігінен алынған, яғни вертикаль бағандардағы бір бағанда сандардың қосындылары және үлкен екі диагональдары бойындағы сандардың, яғни мына диагональ менен мына диагональдың әрқайсысының бойларындағы сандардың қосындысы өзара тең болу керек. Біздің жағдайымызда қараңыздар, бірінші жолды алайық, 2 қосу 7 қосу 6. 2 қосу 7 қосу 6 15. Екінші жолды алайық, 9 қосу 5 қосу 1 15. Үшінші жолды алайық, 4 3 8 қосса 15 шығады. Баған бойынша 2 9 4-ті қосса 15, 7 5 3-ті қосса 15, 6 1 және 8 санын қосса 15 шығады. Сол сияқты мына диагоналі бойынша 2 қосу 5 қосу 8 15, мына диагоналі бойынша 6 қосу 5 қосу 4 тең 15. Яғни, тағы қайталап айтамын, үлкен шаршы алынады. Шаршының әр қабырғасы n бөлікке бөлінеді. Содан кейін сол нүктелер арқылы қабырғаларына параллель кесінділер жүргізіледі. Сонда үлкен шаршы n квадрат кішкене шаршыға бөлінеді. Содан кейін әр кішкене шаршының ішіне сандар қойылады. Сонда егер әр жолдағы сандардың қосындысы, әр бағандардағы сандардың қосындысы және әр диагональ бойындағы сандардың қосындысы өзара тең болса, ондай шаршыны сиқырлы шаршы деп атайды. Енді осы тақырыпқа бір есеп шығарып көрейік. Мынадай 3-те 3 өлшемді шаршы берілген, яғни 9 бөлік бар. Олардың 4 бөлігіне сандар жазылған: 15, 3, 12 және 24. 1, 2, 3, 4, 5 шаршы бос тұр. Осы шаршыны, үлкен шаршыны сиқырлы шаршы болатындай етіп, бос орындарды сандармен толтыру керек. Осы есепті қарастырып көрейік. Жоғарғы сол жақ бұрыштағы кішкене шаршыда белгісіз x тұр дейік. Оның астындағы шаршыда бос орын бос еді. Біз ол жерде тұратын санды y деп алайық. Бізде сиқырлы шаршы, сондықтан жоғарыда айтылған ереже орындалу керек. Әр бағандағы сандардың қосындысы, әр көлденең жолдағы сандардың қосындысы және диагональдардың бойындағы сандардың қосындысы өзара тең болу керек. Біз бірінші бағанды алайық. Бірінші бағанда x қосу y қосу 12 және мына диагональды алайық, ол тең болу керек, яғни x қосу 15 қосу 24. Қараңыздар, онда теңдеу алдық. Екі жағындағы x-тер жойылады, бұдан y тең болады. 15-ке 24 қоссақ 39, 12 азайтсақ 27, яғни бізде y 27 болып тұр. Мына жерге біз сонда 27 қоямыз. Бізде қараңыздар, енді мына жолда қосынды 27 қосу 3 30, қосу 15 45 шығады. Яғни бізде әр жолдағы сандардың қосындысы 45-ке тең болу керек, әр бағандағы сандардың қосындысы 45-ке тең болу керек және диагональ бойындағы сандардың қосындысы 45-ке тең болу керек. Олай болса қараңыздар, 27 қосу 12 39, 39-ға қандай санды қосқанда 45 шығады? Әрине, 6 қосқанда, яғни біздің x-іміз 6-ға тең болып тұр. Сонымен біз x пен y-ді тауып алдық. Әрі қарай қалғандарын табу қиын емес, оны әрі қарай қарастыратын боламыз. Сонымен біз
белгілеп алған x пен y мәндерін таптық. X 6-ға, y 27-ге тең болды. Енді ары қарай табу қиын емес. Мысалға мына диагональ алатын болсақ, бұл диагональдің бойындағы сандардың қосындысы 45-ке тең болу керек. Біз жаңа айтып кеттік, 45 екенін көрсеттік қосындының. 12-ге 15 қосқанда 27 болады. 27-ге қандай санды қосқанда 45 болады? Әрине, 18-ді қосқанда. Сонымен мына жерде 18 тұрады екен. Енді мына жолды алайық. 18 қосу 6. 24, 45 шығу үшін біз мына жерге 21 деген санды қоюымыз керек. Енді мынау жалғыз бос қалған кішкене шаршыға қандай сан қоямыз? Тігінен алуға болады, немесе көлденең алуға болады. Қарайық, 21 қосу 15, 36, яғни 45 шығу үшін мына бос жерге біз 9 деген сан қою керек. Енді тексерейік, көлденеңінен 12 қосу 9, 21, 21 қосу 24, 45 дұрыс шығады екен. Сонымен әр жолдағы сандардың қосындысы 45, әр бағандағы сандардың қосындысы 45, әр диагональдағы сандардың қосындысы 45-ке тең. Біз есепті толығымен шештік. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта сиқырлы шаршының не екенін айттық. Яғни бұл жағдайда, яғни сиқырлы шаршы дегеніміз, үлкен шаршы аламыз, оның әр қабырғасын n бөлікке бөлеміз, сосын сол нүктелер арқылы қабырғаларға параллель кесінділер жүргіземіз. Сонда біздің үлкен шаршымыз n квадрат кішкене шаршыларға бөлінеді. Сол шаршылардың ішіне сандар жазылады. Сонда әр жолдағы сандардың қосындысы өзара тең, және олар әр бағандағы сандардың қосындысына тең, және әр диагональдің бойындағы сандардың қосындысы өзара тең, жаңағы бұлардың барлығы тең болса, онда ондай шаршыны сиқырлы шаршы деп атайды. Біз бір нақты есепті алып толығымен шығардық. Сіздерге түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер осы тақырып бойынша, осы бейнероликтегі есеп бойынша сұрақтарыңыз болса, бейнероликтің астындағы комментарияға жазыңыздар. Мен әр сұраққа, ұсыныс пікірге әдеттегідей уақытымен нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.